Сәлеметсіздер ме? 8-ші сабақ. Жазғы демалыс ең ұзақ мереке. Летний отдых – самый длинный праздник. Сабақтың мақсаты – тыңдаған бейнематериалдың мазмұнын түсіну, мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беру және сюжеттің даму желісі бойынша мазмұндау. Жазғы демалыс ең ұзақ демалыс. Летний отдых – самый длинный отдых. Барлықтарың білесіңдер, неге жазғы демалысты ең ұзақ демалыс деп айтамыз. Өйткені сендер бір апта емес, 10 күн емес, толық 3 ай демаласыңдар. Все понимаете и знаете, да, почему летний отдых называют самым длинным отдыхом? Потому что вы отдыхаете целых 3 месяца. Не неделю, не 10 дней, а целых 3 месяца. Да? Ездите в аул, выезжаете на природу, путешествуете, собираете ягоды, ходите на рыбалку. Да? То есть у вас много свободного времени, и вы очень весело проводите свои летние каникулы. Сегодня мы с вами поговорим именно на эту тему. Жаңа сөздер. Жазғы, летний, летняя, летние, летние. Саяжай, дача, көшет, саженец, күтім, уход, қоштасу, прощаться, бос, свободно, свободный, свободная, свободные, думан, праздник или же веселье. Мәтінді тыңда, тапсырмаларды орында. Послушай внимательно текст и выполни задание. Жазғы демалыста ауылға барамын. На летних каникулах поеду в аул. Жазда бос уақыт көп болады. Летом бывает много свободного времени. Ауылдың қасында көл бар. Рядом с аулом есть озеро. Көлден балық аулаймын. На озере буду ловить рыбу. Қостыра тауына шығамын. Буду ходить в горы Қостыра. Таудың суретін саламын. Нарисую рисунок горы. Кейін саяжайға барамын. Позже поеду на дачу. Саяжайда көшеттер бар. На даче есть саженцы. Көшетке күтім керек. Саженцам нужен уход. Саяжайда алма жинаймын. На даче буду собирать ягоды. Тамызда Думанға барамын. В августе съезжу в Думан. Мәтін бойынша бірінші тапсырма. Суреттерді мәтін мазмұны бойынша орналастыр. Нам надо расположить рисунки по содержанию прочитанного текста. Бірінші сурет: балалар автобуспен ауылға кетті. Дұрыс. Екінші: ауылда көл бар, балық аулаймын. Үшінші: таудың суретін саламын. Төртінші: саяжайға барамын. Әр сөйлемге иә, не жоқ деп жауап берілетіндей сұрақтар жаз. Напиши каждому предложению вопрос, чтобы можно было дать на него ответ «да» или «нет». Чтобы простые предложения переделать в вопросительные и так, чтобы можно было дать короткий ответ, мы с вами должны будем использовать вопросительные частицы, вопросительные местоимения. Сұраулық шылаулар. Ма, ме, ба, бе, па, пе. Данные частицы используются в конце предложения, и после него обязательно ставится вопросительный знак. И тем самым простое предложение при помощи этих частиц преобразовывается в вопросительное. Ма, ме, ба, бе, па, пе. Ал бастаймыз. Жазғы демалыста ауылға барамын ба. Иә, жазда бос уақыт көп болады ма.
Ауылдың қасында көл бар ма? Көлден балық аулаймын ба? Қостыра тауына шығамын ба? Таудың суретін саламын ба? Кейін саяжайға барамын ба? Саяжайда көшеттер бар ма? Көшетке күтім керек пе? Саяжайда алма жинаймын ба? Тамызда думанға барамын ба? Өздерің естіп отырғандай, біз көбінесе ба шылауыменен бірлет пе шылауын пайдаландық, иә? Неге? Өйткені егерде айтылған сөз жуан болса, жуан айтылатын шылауды жалғаймыз. Жіңішке айтылған сөзге жіңішке шылау жалғанады. Как вы уже прослушали, мы использовали в основном частицу ба и частицу пе, да? Если же слово произносится твердо, мы дописываем твердую частицу. Если слово по произношению мягкое, значит и частица используется мягкая. Мы об этом с вами на каждом уроке говорим. Вы должны это знать и помнить. Келесі тапсырма. Сөйлем құраңдар. Составьте предложение. Керекті жалғаулар. А, Е, Ға, Ге. Надо составить предложение, используя данные окончания. Их у нас 4. А, Е, Ға, Ге. Также вы должны помнить правила, да? Жуан айтылған сөзге жуан жалғау жалғанады, жіңішке айтылатын сөзге жіңішке. Енді қараймыз. Егерде сөз дауыссызға аяқталса, жалғау дауыстыдан келеді, иә? Сөз дауыстыға аяқталса, жалғау дауыссыздан келеді. Это говорит о чем? О том, что если слово по произношению твердое, выбирается твердое окончание. Если же слово по произношению мягкое, мы выбираем окончание с мягкой гласной. И еще, ребята, обращаем внимание на произношение слов, да? И второе, на что мы должны обратить внимание, это на какую букву закончилось слово. Если слово закончилось на согласную, мы дописываем окончание с гласной буквы. А если же слово закончилось на гласную, мы дописываем окончание с согласной буквы. Ережелерді есімізге түсіріп, тапсырманы орындаймыз.